Ассаламу алейкум, барша көрермендер. Сіздермен бүгін мен Дмитрий Бейволдың өмірі туралы қысқаша сіздерге айтып кететін боламын. Ауыр салмақтағы әлем чемпионы болған Дмитрий Бейвол 1990 жылы Қырғызстан мемлекетінде, яғни Тоқмақ деген қалада 8 желтоқсанда дүниеге келген болатын. 6 жасында ата-анасы оны боксқа береді. Бейвол содан өзінің жақсы үлкен денелі болғандықтан ол жақсы жетістіктерге жете бастайды. 11 жасында ол отбасымен Санкт-Петербургке, Ресей мемлекетіне көшкен болатын. Осы Ресей мемлекетінде жүріп қаншама бокстан чемпион атанып, қазір міне әлем чемпионы болып аталып жатыр. Қырғыз мемлекет басшысының Бейволға деген керемет сыйлығында көрдік, жаңалықтардан да айтып көрсетіліп жатты. Rolls-Royce Silver Shadow деген керемет маркадегі үлгідегі енді бағасы құнды. Ол кезінде Екатерина II-нің де сондай машинаға отырғандығы тоже ақпарат жаңалықтардан да көрдім. Енді бұл Бейволға деген қырғыз елінің өткен бір жақсы бір қолдауы деп білем. Өткендегі Артур Батырбиевпен болған бокста жеңіліс тапқан болатын Бейвол. Бірақ реванш алып, дайындалып, қаншама дайындалды да ендігі жеңіске жетті. Міне бірінші Алланың қалауымен, екінші осы көп дайындықтың, көптеген жігердің, рухтың күштілігімен енді жеңіске жетіп отыр. Біз қазақ елі қуанып отырмыз. Осындай көрші бауырымыздың осындай жеңіске жеткеніне бәріміз қуаныштымыз. Бұл бойды көрдік. Енді жеңіске жетсе екен деп отырдық. Молодец, Бейвол Дмитрий. Енді алдағы өмірге деген жоспарына, мақсатына жете бер, қойған мақсатына. Сол барлықтарыңызға соны айтайын деген. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Ешқандай басқа түскен қиындықтар болса, ол уақытша. Енді Бейволдың басынан біраз нелер өтті. Отбасылық жағдайлармен, бағанағындай әртүрлі сынақтар болды. Сол сынақтарға сынбай, өзінің жәніндегі тренерлер, тағы да қырғыз елі бар. Осы барша қазақ елі, Орта Азия, жалпы көп барлығымыз осы Бейволдың жеңіске жетуіне, соншама алдындағы бойларына да біз қызыға қарап қолдап отырдық. Қазірде осы бойда жеңіске жеткен қатты қуанып отырмыз. Енді іске сәт, алдағы уақытта енді жақсы Орта Азиядан да жақсы боксшылар шыға берсін. Көршілердің жеңісіне де қуана білейік. Жақсы. Келесі кездескенше. Енді менің YouTube каналыма лайктар қойыңыздар, бөлісіңіздер, комментарий жазыңыздар. Сау болыңыздар.